Бәріңе сәлем, каналға қош келдіңіздер. Барлығымызда әртүрлі жағдайлармен өтірік айтуға тура келген уақыттар болған шығар. Бірақ бұл жігіттің жасаған алаяқтығы жұртты таң қалдырды. Бүгінгі шығарылым тарихтағы ең танымал алаяқ Фердинанд де Мара туралы болады. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Де Мара ауқатты отбасында дүниеге келген. Жалпы балалық шағы қиындықтарға толы болды деп айтуға келмейді. Бірақ 1929 жылы Америкада экономикалық құлдырау кезінде де Мараның әкесі банкротқа ұшырайды. Жақсы өмірге үйреніп қалған ол 16 жасында үйінен қашады. Алаяқтық жолы хирург мамандығынан басталады. Оның кәсіби шеберлігіне сенгендері соншалық, оны жалған атымен дипломмен әскери кемеге алады. Бас кезінде жұмысы жақсы жүрді. Ешкімге ота жасау қажет емес еді. Сондықтан ештеңе жасамай еңбекақы алып отырған. Бірақ кәріс соғысы басталып, соғыстан жаралылар әкеліне бастады. Осы кезде скальпельді алатын уақыт келді. Ең қызықтысы, ол борттағы жалғыз хирург болған. Медициналық білімі болмағанмен, оның фотографиялық есте сақтау қабілеті жақсы дамыған еді. Ота жасар алдында, ол каютада жабылып алып, хирургиялық кітапты оқуға кіріскен. Осындай тәсілмен де Мара 16 адамға сәтті ота жасап шыққан. Мансап барысында ол діни қызметкер, мұғалім, адвокат, инженер құрылысшы, үйсіздерге арналған баспанада консультант болып та жұмыс істеп үлгерген. Біздің шығарылым соңына жетті. Ал сіздерге жұмыстарыңыздың табысты болуын тілеймін. Келесі кездескенше.